жігіт негізі баян тартқан қазір станок тартып жүрген жігіттердің бірі, дұрыс па? Дұрыс. Бұл станок бізде? Бұл бізде рафинат станок. Төрт бұрыш қантар жасап береді? Иә. Леха салып, пресс формаға. Пресс формаға салып. Леха басып. Қанша объемді істей алады бұл? Сағатына 100 килограмға дейін істей алады. Шығарып бере алады? Новша? Бұл тоже. Мысалға бір күнде 500 кило, 250 килоға дейін жасай береді. Істеуге болады. Шилка деп айтады, мешалка деп айтады. Бұл да сабын жасап береді. Ит сабын? Банағы барф көк сабындарды жасап береді. Түсін, қанша минутына істей ме әлде? Бұны бір сағатта 1000 штоққан жасауға болады. Жасауға болады? Иә. Бұл сырттан келген. Нарықтан алдың ғой? Нарықтан алдым. Көшірдің ғой былайша? Көшірдім. Әдемілеп тұрып, әдемілеп көшіріп. Ары қарай кеттік. Бұл станоктар бізге енді Қытайдан, Өзбекстаннан, Ресейден кіріп жатыр еді. Иә. Қазір кіре ма? Қазір кіргізбей қойдық. Кіргізбеймін деп отырсыз ғой бұйыртса. Иә. Қайырлы күн достар, есімім Ұлан Құрманғалиев. Бұл Сала таңдау каналы. Құрметті достар, бүгін біз Тараз қаласындамыз. Тараздың қай жағы? Чолдала деген ауылда. Чолдала деген ауылда Абдықадыр деген бауырымызға келіп отырмыз. Бұл жігіт негізі баян тартқан қазір станок тартып жүрген жігіттердің бірі, дұрыс па? Дұрыс. Баян қанша жыл тартты? Кішкентай бірінші класымнан бері тартқанмын, 6 жасымнан бастап. Сол баян тартып жүріп осындай бір жақсы бір өндірісті дамытамын деген ниетпен және де осы жолда табыс табамын деген ниетпен жақсы бір станоктар жасай бастапты. Бұл станоктар бізге енді Қытайдан, Өзбекстаннан, Ресейден кіріп жатыр еді. Иә. Қазір кіре ма? Қазір кіргізбей қойдық. Кіргізбеймін деп отырсыз ғой бұйыртса. Иә. Енді бір жыл болды осы салаға кіргеніне, жалпы өндірістің станоктарын жасау және де станоктардың ішінде енді ана көзге күліп алған газоблоктікін емес, былайша айтқан кезде сұраныстағы заттарды жасап жатыр да. Енді станоктарды жеке жеке таныстырып кетейік. Негізі мамандығың қандай? Программист. Мамандығың программист. Өзің баянды тартасың. Баянды. Қазір станокшы баянды қойдың ба? Жоқ, ұрып жатыр. Негізі өзің нені жақсы көресің ба? Станок бір инженер ұстау ма, бір станок ұстауды жақсы көресің ба? Кіші кезден, кішкентай кезден. Енді екінің бірі станок жасай алмайды ғой, ашығы керек. Иә, иә. Мен шеге қаға алмаймын мысалы. Енді өзіме ұнайды негізі. Ұнаған кәсіп мысалға сіз бір сағат жасаңыз, мен 10 сағатқа дейін дайынмын да. Ұнатамын десе осы жанымда жүруге. Енді мына станоктан бастайық. Бұл станок бізде? Бұл бізде рафинат станок. Төрт бұрыш қанттар жасап береді. Иә. Енді өзіміз бәріміз білеміз, қазір қосып кетеміз білмейтіндерге. Кәдімгі төрт бұрыш қанттарды жасайтын станок. Процесс қалай болады? Процесс бұл жақта сырье обычный қант. Қантты мынша дробилкеге салады. Дробилкеден порошок болып шығады. Порошок болғаннан кейін мешалкасы бар өзінің. Бәрі үш комплект мешалкеге салады. Мешалкамен суымен кішкене араластырып алады. И одан кейін сырьені неге салып, пресс формаға. Пресс формаға салып, бет басып, и ол дайын өнім шығады. Төрт бұрыш қанттар болады. Иә. Бұл бағасы қанша? Бұл бағасы 500. Енді мынау несі рецепт дейді ғой. Рецепт полный кесе үйретіп беріп кетеміз. Түсінікті болды, ары қарай кеттік. Бұл қанттарды қай жаққа сатады? Гостиницаларға, оптовиктерге. Бір өз бренд жасап шығарса да болады. Иә, болады. Бұның өзі сырттан келіп жатыр мысалға. Түсінікті болды. Мынау? Бұл бізде енді құрт станок. Құрттарды сан түрлі қылып жасай ма, матрицасына қарай қанша түріне дейін жасап береді? Домалақ, ұзын деген сияқты, не жасайды? Иә, иә. Енді клиент қалай заказ береді бізге, солай қылып жасап береміз. Екі матрица болады. Бұл жұмысты жеңілдетеді ғой былайша айтқан кезде? Иә, былайша жұмыс. Қанша объемді істей алады бұл? Сағатына 100 килограмға дейін істей алады. Шығарып бере алады, иә? Новша? Бұл тоже мысалға бір күнде 500 кило, 250 килоға дейін жасай береді. Істеуге болады. Мынау? Адамға байланысты. Бұл бізде реактор деп айтады, нержавикадан жасалады, 300 литрлік объем, бана 18 химияның бәрін осы жасалады. Бағасы қанша? 500 мың. Реактор не істейді? Реактор қайнатып береді, енді бытовой химияның полный процесті дайындап береді ғой былайынша. Соның станогы ғой, қысқаша айтқанда. Соның станогы, иә. Екі фаска, үш фаска? Без проблем. Екі фаскада да жұмыс істей береді, иә. Мынау? Бұл бізде мыловарка деп айтады, сушилка деп айтады, мешалка деп айтады. Бұл да сабын жасап береді. Ит сабын? Банағы барф көк сабындарды жасап береді. Түсінікті болды. Бұның объемы қанша? Бұның объемы тоже 300 литр. Негізінде бұған 150-200 килограммға дейін дайындауға болады. Бір сағаттың ішінде дайындап, и сразу сабынға, станокқа салып, шығарып тастауға болады. Түсінікті болды. Мынау? Бұл бізде сабын станок. Сабының станогы. Сабын сол пилатес деп айтамыз. Бұның неше түрін шығарып қойыпсың ондай жақта? Бұлар қаншаға дейін шығарып бере алады?
Бұлар бір сағатта 500-600 штуққа дейін шығарады. Аха. 220-380-ге жасай береді. Редукторлар новый тұрады. Двойной реминдер болады. Қысқаша айтқанда, кірсабын осыдан шығады. Иә. Ана матрицасы басып шығатын жоқ па бұда? Бар. Комплект жүреді. Аха, бізге айтса, мен атын жазып бер, көршінің атын жазып бер десе, жазып беремін. Бірден, иә, аты жазып шығады. Иә. Енді мынау бізде иссабын, кірсабын жасадыңыз ба? Енді иссабын да жасасаңыз болады. Бұл соның станок. Аха. Мына жақынырақ келіп қарасаңыздар болады, түсіндіріп жіберші мынаны. Так, бұл матрица деп айтады. Мынақта 65 граммовка болады. Өзінің толкательдері болады. Салым станок алған адам иссабын да үйретіп қоямыз. Иссабын салады. И қосқан кезде бұл пресс болады. Бұл қанша минутына істей ме? Бұны бір сағатта 1000 штуққа жасауға болады. Жасауға болады. Бұл полуавтомат па? Полуавтомат па? Пол автоматқа да жасауға болады. Қолмен де жасайтын жұмыстар бар ғой бұл жерде, иә? Иә. Пол автомат. Түсінікті болды. Бұның енді образецін қайдан жасап көшірдің? Или өзің шығардың ба? Жоқ, бұл сырттан келген. Нарықтан алдың ғой? Нарықтан алдым. Көшірдің ғой былайша? Көшірдім. Әдемілеп тұр ғой? Әдемілеп көшірдім. Ары қарай кеттік. Енді станок бойынша енді тағы да қосымша былайынан қарасаңыздар болады. Бұл жігітте не бар? Қолғаптың станогы бар, нәскейдің станогы бар. Бірақ оны өзің жасайсың ба? Жоқ. Көре аламыз ба оларды? Көре аламыз. Оларды сен бір жақтан алдыртып жатсың ба? Қытайдан. Жоқ, ар жақта. Олана жүрміз. Былай қарай. Насыбайдың да станогы бар екен. Насыбайдың да станогы бар. Бірақ Насыбайды қазір Тоқаев неге ренжіп шықпаған біреу түкіріп кеткен ба бір алдында. Оны запрет қойып жатыр ғой. Қолғаптікі жап-жаңа станок. Аха, бұл Қытайдан келеді. Прямо заводтан заказ береміз. Бұған бір жылға гарантиямыз бар. Барып, Қазақстан бойынша доставкамыз бар. Полуавтомат па или қалай бұл? Полный автомат. Өзі агрлок, өзі тігет полный. Оны тек қана жіптерін қойып дайындап кетсе болды. Минутына қанша қолғап тігеді? Или сағатына ма? Бір суткада 250-300 пар тігеді. 300 пар тігіп береді? Тігіп береді. Қанша түрлі қолғап? Бір түрін или екі түрін? Тек қана рабочий. Рабочий тігіп береді. Құрылыс қолғаптары ғой? Иә. Егер цветтен өзгерте берсе, тігіп бере береді. Бұда бір адам жұмыс істей ме, қалай болады? Бір станоктың жанында. Бір адам 10 станокқа дейін жұмыс істей алады. Басқара алады? Басқара алады. Бағасы қанша болып тұр бұның? Бұның бағасы 1,5 миллион. 1,5 миллион. Жеткізуін санамағанда ма? Жоқ, полный ішінде. Қай қалаға болса да жеткізіп бере аласыздар. Иә. Енді станокты өзің тілін түсіндің ба негізі? Қосып көрдің ба? Иә, қосып көрдім. Жасатып көрдіңдер ма? Жасатып көрдім. Шикізат қандай болды? Шикізат бар ма Қазақстанда? Қазақстанда шықпайды. Шикізат жоқ па? Қытайдан алдырамыз ба? Қытай, Өзбекстан, Бішкектен алдырамыз. Қазақстанда сонда жіп жоқ па болған? Жіп жоқ. Өкінішті. Но ненің станогы? Бұл бізде жаңағы сабындардың атын жазып беретін станок қой. Мынау ма? Матрица жасайтын ба? Иә, сабынның панелін жасап береді. Кір сабындыкі ғой былайша айтқан кезде. Кір сабындыкі, иә. Жаңағыдай атын айтып берсе, болмаса. Аха. Өзінің брендін айтса, болмаса. А мынау не ма мынау? Три. Иә, иә. Қалай еді? 3D. 3D принтер ғой. 3D принтер. Жақсы дүние екен онда. Иә. Мысалға мен осылардың жазуларын жазып береді ғой. Семей мыйлы, Қарағанды сабын, бірді бәле кір сабын деген сияқты. Ручной десе ручной, автоматически десе автоматически жазып береді. Түсінікті болды. Ол комплектте бар. Мына жаңағы бізде реактор ма еді? Реакторлар. Реакторлар. Бұл жерде енді жаңағы бытовой химияның 80% осымен өндірсеңіздер болады. Құрметті көрермендер, станоктың түрі көп. Бұл жерде темірден жасалғаннан кейін бұның да бағасы Әбдіқадыр бауырымыз айтпақшы, ауыспалы болады енді. Видеоны қай уақытта көргеніңізге байланысты біздің YouTube-қа шыққаннан кейін бір жыл тұра ма, екі жыл тұра ма, үш жыл тұрады. Сондықтан енді осы бағамен звондап мазасын алып жүрмеңіздер. Видеоның шыққан уақытына қараңыздар. Бұл жерде енді бұл станоктарды бергеннен кейін қосымша осы станоктармен не жасауға болатынын да қолдан келгенше үйретіп көрсетіп беруге дайын. Енді әр қалаға жеткізу бар, тағы да басқа прайстар бар. Мына нөмерге хабарлассаңыздар, алыңыздар енді. Өндіріске қосымша өз атынан бір күш көмектесіп жүрген жігіттердің бірі станок жасап жүр, өз пайдасын тауып жүр, және де сіздерге де пайда тигізуге қолдан келгенше көмектеседі. Станоктарға кепілдік бар ғой? Кез келгеніне. Бар. Бұзылса жасап бересіңдер. Келісім шарт бола ма? Қағазбен жұмыс істейсіңдер ма? ИП то бар ма? ИП бар ма? ИП бар. ИП-мен жұмыс істейсіңдер. Енді бүйтіп келісе салмаңыздар. Ал подполье насыбай сатам десеңіздер, оның да станогын жасап беруге дайын. Номер төменде хабарлассыңыздар. Видеоны осы лайк басыңыздар, пікір жазыңыздар, таратуды ұмытпаңыздар барынша. Сіздермен бірге болған Ұлан Құрманғалиев, Сала Таңдау каналы. Сау, саламатты болыңыздар.